Құрметті оқушылар, бүгін біз алгебра 7-ші сынып 5-37 есепті шығарамыз. Бұл жерде мына есепті шығару керек. Бізде мына формула белгілі. А минус Б, А плюс Б, ол бізде А квадрат минус Б квадрат, яғни екі өрнектің квадраттарының айырмасын береді. Енді бұл жерде жақшада минусы плюсті болып тұр. Енді оны былай жазуға болады. Д-ны бірінші жазып, саны екінші жазсақ. Мына жерден де д-ны бірінші жазып, плюс саны екінші жазсақ, сонда бізде д минусы д плюсы болады. Сол кезде бізде формулаға оңайырақ келеді. Солай болатын болса, д квадрат азайту с квадрат болады. Ол біріншісі. Енді екіншісін шығарып көрейік. Екіншісі бұл есепте көбінше таңбаларға байланысты қателесулер болуы мүмкін. Сондықтан мұқият шығарамыз. Енді бұл жерде b-ны бірінші жазайық. b минус а болады, b минус а болады. Енді ол бізде біреу плюс, біреу минус емес, екеуі де минус. Сондықтан алдыңғы өткен формула бойынша екі өрнектің айырмасының квадратына келеді. Яғни b минус а-ның жақшаның сыртында квадратына келеді. Оны біз екі өрнектің айырмасының квадраты деп алдыңғы сабақтарда шығарамыз. Бұл бізде болады b квадрат минус 2ba плюс а квадрат деген формула болады. Бұның жауабы осылай болады. Егер мына екеуінің ортасында біреу плюс болса, өзі b квадрат минус а квадрат, яғни мынаған келетін еді. Үшінші минус x минус y. X минус y дейді. Енді бұл жерде бұны қалай шығаруға болады? Екі формула, мына формулаға да кеп тұрған жоқ, мына формулаға да кеп тұрған жоқ. Қалай қыламыз? Енді бұл жерде өзіміз кішкене өзгерістер енгіземіз. Мына екеуінен де минусты жақшаның сыртына шығарамыз. Сөзі x плюс y болады. Мынау x минус y болады. Екі жақшаның алдында минусы сол күйінше қоямыз дағыны. Мына екеуін формула бойынша шектесек, ол бізде x квадрат минус y квадрат деген формуланы береді. Мына формуланы береді. Енді мына минусты енді барып көбейтетін болсақ, онда минус x квадрат минус пен минус плюс y квадрат болады. Сонда оны былай жазуға болады. Y квадрат минус x квадратты береді деп жазсақ болады екен. Бұл үшіншісі. Енді төртіншісін шығарайық. Төртіншісі бізде не дейді? А плюс Б минус а минус Б. Бұл да бізде екі формулаға да келмейді. Оны келтіру үшін мынадан минусты жақшаның сыртына шығарайық. Минус жақшаның сыртына шығарсақ, а плюс Б, мынау да а плюс Б болады. Енді минусы сол күйінше қояйық, сонда мына екеу болғандықтан а плюс Б-ның жақшаның сыртында квадраты болады. Минусы сол күйінше қойып қояйық, екі өрнектің қосындысының квадратына келеді. Ол бізде а квадрат плюс 2аб плюс Б квадрат деген формула келеді. Енді жақшаның алды минус болғандықтан минусты алдына қойып жаза салсақ болады. Есептің жауабы жерінде минус а квадрат минус 2аб минус Б квадрат. Сонда екі жақшаның көбейтіндісі бізде осыны береді екен. Бесінші бізде x минус y, y минус x. Енді бұл жерде де стандартқа келмей тұр. Сондықтан x минус y-ді өзін жазайық та, мына екеуді минус жақшаның сыртына шығарайық, мынаға кетіп қалады. X минус y болады. Енді барып бізде минус жақшаның алдына қойып қоямыз да, мынау бізде екі өрнектің x минус y-дің квадраты болады. Екеу бірде болғандықтан и минус алдында тұрады. Мынаны екі өрнектің айырмасының квадраты бойынша ашамыз. Яғни ол бізде x квадрат минус 2xy плюс y квадрат тең. Енді мынау бізде ашатын болсақ, минус x квадрат минус пен минус плюс 2xy минус y квадрат деген жауапты береді. Бұл бізде бесіншісі. Не істедім? Мына минусты бәріне қойып шықтым. Мына екеу минус болады, мына минус болғандықтан плюс болады. Бұл бесіншісі. Енді алтыншысын шығарамыз. Алтыншысы бізде не дейді? 10p азайту 6q. Жоқ, бұл
35-тің 36-ның алтыншысы, алтыншысы бізде былай екен. Минус А минус Б минус А минус Б. Енді мынадан минусты шығарайық. Ол минус А плюс Б болады. Көбейту мынадан да минус шығарайық. Минус А плюс Б. Екеуінен де минус шығарды. Мынадан да минус шығарды. Бірінші жақшадан, екінші жақшадан да минус шығарды. Енді мына екеуі бір-біріне көбейтіп плюс болып кетеді. Ал мынау бізде А плюс Б-ның квадраты болады екеу болғандықтан. Сонда ол бізде жеке-жеке не болады? А квадрат плюс 2АБ плюс Б квадрат береді. Сонда алтыншысы осылай болады екен. Мына екі минус бізде көбейтіліп, мына минус 1, мына минус 1 екеу плюс болып кетеді. Мына екеу көбейт А плюс Б-ның квадратын береді. Сөйтіп осы формула шығады. Сонымен есептің шығар жолы осындай. Егер есептің шығар жолы түсінікті болса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетсеңіздер болады.